Kurban ayt merekesi karsanında bazarlar men dükkendörde azık-түлік кымбаттады. Әсіресе кептірілген жеміс-жидек пен еттің бағасы шарықтап кеткен. Қарапайым тұрғындар бұл қалтаны қағады деп отыр. Ал саудагерлер мен бағаны бақылау тиіс құзырлы мекеме өкілдеріне дейді. Тілші тарқатады. Müslüman kavminin ұлық мейрамы Құрбан айтта келді. Жұрт кешелі бері базар, дүкен аралап, қонақ күтудің қамына кіріскен. Мерекелік көңіл-күй сезілгенмен халықтың көңілі толмайтын жайттар да бар. Мысалы, Құрбан айт кезінде дастарханға қойылатын кептірілген жеміс-жидектер қымбаттаған. Мерекеге қарай көтере береді бұл кісі. Алғын келеді ғой, орешке барлығы, бірақ қымбат десетін. 4000 теңге деген килограммы. Жаңғақ вроде соңғы рет алғанда 1500 болатын. Қымбаттаған. Біраз қымбаттаған. Саудагерлер керісінше бағаны төмендетіп жатырмыз деп ақталады. Салыстырмалы түрде алсақ, дәл қазіргі уақытта жоғары сұранысқа ие болған кептірілген өріктің келісі 3500-4000 теңге болса, бір келі сиыр еті 2800 теңгеден саудаланып жатыр. Ал көкөністер арзандай бастапты. Екі апта бұрын осы тауарлардың бәрі қымбат болған. Енді сезон басталды, сезон басталған сеналардың бәрі түсті. Бағаны тұрақтандыруға тиіс құзырлы мекемелер тек әлеуметтік маңызы бар тауарлардың ғана құнын қадағалайды екен. Бұл тізімге кептірілген жеміс-жидектер, ет сынды өнімдер кірмейді. Ал Құрбан айтта сойылатын малдың бағасына келер болсақ, қала және облыс аумағында тоқты, қой, қошқардың бағасы 40000 мен 80000 теңге аралығында. Бұл былтырғымен салыстырғанда 5-10000 теңгеге қымбат. Былтыр 50000 қалған біз. Өзіміздің ауылдармен салыстырғанда әрине сәл қымбаттау, бірақ енді парыз болғаннан кейін, құрбан шалыну керек болғаннан кейін ниет етіп осында құрбан шалуға келіп отырмыз. Саудагерлер қой, қошқар бағасының қымбаттауын жанармай және жем, шөп құнының өсуімен байланыстырып отыр. Нұрсұлтан Тілектес, Серболат Қуанышев, Ұлттық арна, Алматы.